Мемлекет басшысы Дохада Қазақ-Қатар инвестициялық дөңгелек үстеліне қатысты. Қасым-Жомарт Тоқаев екі ел арасындағы экономикалық байланысты дамытуға тұрақты қолдау көрсетіп келе жатқаны үшін Қатар үкіметі мен кәсіпкерлеріне алғыс айтты. Сондай-ақ жиынға қатысушылардың басым бөлігі екі елдің қатынасына өз үлесін қосатынына сенім білдірді. Ал мемлекетіміз салық және кеден жеңілдіктерін ұсынуға, жобаларды бірлесе қаржыландыруға, ішінара кепілдік беруге және экспортты қолдауға дайын. Одан бөлек ірі компанияларға кобальт, литий және басқа да маңызды шикізаттарды өндіру және өңдеу ісіне атсалысу ұсынылды. Бұдан бөлек мемлекет басшысы ауыл шаруашылығы саласындағы серіктестікке үлкен үміт артатынын жеткізді. Дөңгелек үстел қорытындысы бойынша екі тараптың іскер топтары бірқатар құжатқа қол қойды.